akşam zikrinden gelgen kalanlık şerbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ultka ulttın öşpentiligi urşidi Evropa yerinde degen akbarat keldi. Sosun ult azattık köterilis bolat Orta Aziya elderinde mi kadimgi burun kezleri bolgan revolutsiyaga para-par bir tolku bolat deyt. Aytor Evropalıktar emes aziyattıktardın arasında деп түсіндім. Сосын дәрігерлерге қауіп төнеді дейді. Сосын адам қанында түрлі өзгерістер болады, медицина еміне көнбейтін қан ауруы мутация болады ма? Сондай бір құбылыстар болады дейді. Сонымен бас сондай ақпарат келді. Коронавирус екпе дегеннің ақпақты деген сол кезде түсінетін болады. Мына екпе дегеннің мен қайта екпемен айта жұрт жұқтыратын болады. Екпе алғандар аны тез жұқтырады. Екпе алмай ауырып сендірген одан көрі анау не болады. Мүмкін сонымен байланыс шығар. Иә, сонымен болады. Сол кезде әлем дағдарысқа түседі. Сосын қарсы шығады, соған келе жатыр. Сосын көп нәрсе уланып көрді ғой, дәрі жатыр деген. Люксембергте не ол деген. Бәрі бос ағылады деп төгіліп жатыр. Сондай жағдай болады. Жеті шөптің тамыры жеті дертке ем болар деген ақпарат келді. Тұқым қолайтын, жазылмайтын ауруларға ем қонады екен. Бірақ оның қазір сыры ашылмай тұр да, соның Құдай емін келешекте бір осы арадағы тазалық тақуалық ұстанған бір адамға көрсетеді екен соны. Сосын ол кейіннен бір тарап ғалымдарға жетіп, сондай бір жаңалық сенсация болады екен. Осындай ақпарат келді. Жалпы оны енді мен оны немен байланысты, мен бұл саланы біраз зерттеп көрдім ғой 7-8 жыл. Яғни тұқым қолайтын ауру ұлтқа соң бірі мынау қазір жын ауруы ғой енді көтеріп алу дейді. Осыны айтады шизофреник ол жазылмайды дейді. Оның бәрі әшейін оны жазылатын екен, бірақ менің көп деген бұны айналып келгенде мынау өзінің туған туысқандарына байланысты екені оның соны дәлелденді. Кейін көтерілген аурудан келген кезде сұраймыз, мына бұған жақындап кетсе ұрсады, қашықтап кетсе сағынатын кім бар деп. Апасы, әкесі, ағасы біреу айтады, соны алып кел, сонда тұр екінші жағдай. Ол бірден шарт ете алады, мен не ауру емеспін, мен неге шақырады оны, неге деп айтады. Осындай көп шықты, сондай сосын сүйтіп алып, сондай жалғансып алып, сол жігіттерді үзу керек та. Бұл тұрған үлкен зерттелу керек, мен енді бекерден мен жындықхана қалған жоқ, соның ішінен көрдім да қаншама оның 70-80 баян емдеуге болады бір. Сосын қазіргі мынау Абай атамыздың айтқан мына алла тағаланы тану хақтың жолы ол әділдік. Әділдік. Әділдік деген Құранда айтқан бір ел бір елді жамандамасын, бір әйел бір әйелді жамандамасын деп. Осы ең үлкен сынақ осы болып тұр. Қазір бәрі алады да анау орыс жаман, Қытай жаманмын, Құдай айтып тұр жамандамасы. Сол не? Сол ананың бәлекетті өзін шақырып алады. Осы арасына тудыру, көбейту, осыны қазір өзінің кім екенін танымнан жүріп, мен кереметтім, анау жаман, мынау жаман, осы азия халықтарының ішінде көп болсын біздің менталитетімізде. Сондықтан мынау әр халықтың жақсысы бар, жаманы бар. Оның бүкіл халықты анау жаман, ауған жаман, пәлен жаман деген осы әбілістің жобасы. Осыдан енді көбірек тыю керек, айту керек, бұдан сен өзің тұқымыңды құртасың да. Міне, сен айтып өзің карман соны шақырып аласың сені. Жамандық солай шақырып аласың өзіңе деп. Көптеген әйелдерге сынақ түседі екен, андай толғақ сияқты ауырады екен, дөңбекшіп солай сондай көрініс болды. Сосын теңіз айға жол салды, теңізге барам екен ай, сондай бір не келді. Сосын кеңістікте мындай теріс бес болып көрінді, осындай бір таңба көрінді де, сосын мындай жер шары осында тұрды. Дұрыс, осында ана глобусты сөйтіп жер шары деп, ол сөйтіп мына латынның өзі осындаймен шыққан, сол беспен байланысты. Бірақ енді біз бүйтіп қоя салады да, негізі ол бес, ана табан деген, ол дұрыс, ол таңба бұның тұрған. Иә. Бұнда бір мән бар. Сосын мынандай бір таразы көрінді, осындай. Осы мына таразы тартылды деген сөз ғой, таразы көрінсе, таразы тартылды, енді кімнің не істегендерін бәрі алла тағала таразыға тартылып жатыр. Алланың үкімі әділдік, кім жамандық істесе жамандығын сол қабылдады, кім жақсылық істесе оны көбейген. Енді ана әйелдер толғақ сияқты келеді деген мына бұрын қазақта болған, қазір оның бәрі жоғалып кетті ғой, дәрменен әйелдер балақсып жүр дейді да. Мен бала кезін еститінмін, анау ауырып жүр негесі, ой балақсып жүр ғой оны деп келдім. Мен сол кезде ойлайтынмын, балақсып ғой әлі екі қабат емеспін, бала мен де бір сондай бір құмар болдым, сондай
сұрап, неге сонда балақ сол екі қабатын мен сен деп. Сөйтсе осын кейбіреулер, ана ауырады сон, күйеу жоқ та сонайды, балақсып жүр ғой дейді да. Ол күйеу жоқ, қалай баласы сөйтсе, ана сол, сондай өзінің берген тағдырына байланысты сол ойынып, сол кезде сосын мына әйел адам ауыра деген. Міне қазір енді сол ауыр, ол жаман емес, бұл енді әйелдердің сол тазарғы бет алған. Балақсу деген ол болу керек әйелдерде. Яғни бала тууға деген сол тағдырмен жазылған сол кезде әйелдерде өзі соның белгісі басталады. Сосын амал жоқ қана жүргенде бала байға түйге тура келді. Бірақ қазір медицина дейді соған алдырып тастайды ол оңай ғой. Қазір күнә жасайды қарайсың. Ал бағила. Бұл көріністе жаңағы қол шатыр ұстаған көп адамдар тығыз болып бір-бірімен кетіп бара жатқанын көрсетті де, жаңағы жаңбыр өте көп қатты жаңбыр жауып жатқанын көрсетті. Сосын лотос гүлін көрсетіп жатыр. Ол ашылған кезде ақ нұр сәуле жаңа жоғарға көкпенен байланысады екен. Соны көрсетіп жатыр. Тылсыммен бір байланысы бар ма? Сол гүлдің бір қасиеті ма? Сондай бір не айтады? Я суда гүл дейтін, үлкен гүл дейтін. Сосын бір клеткан адамның клеткасын көрсетіп тұр. Солдағы молекула дейді ғой. Клеткаларын бір-бірменен жалғанып, бір-бірінен бөлініп, сондай өзгеріске ұшырап атқанын көрсетіп тұр. Содан кейін жаңағы ана бақалар жаңадан туылған кезде бір бас құсап қозғалып жүреді ғой. Кішкене құйрығы бар, я. Сондай құрт сияқты болып қаптап атқанын көрсетті де сол. Көріністе осы. Бұның бәрі енді айналып келгенде адамның мына қарақтарын көрудің несімен байланысты болғаны. Қуат себебінде қанның түрленетін оны қазір мына масондық жүйе жалпы білімдер ол туралыдан ешқандай махрұм жоқ, ой жорып осындай пәлен қыламыз деп. Бірақ Құдай нұрын қазір көбейтті, адам Нұх пайғамбардан кейін сендердің бейнелеріңді өзгерттік деген көркем бейнелерден. Сонда Нұх пайғамбарға дейінгі адамдардың түрі бөлек болған. Нұх пайғамбардан кейін қайттан азған адамды Алла-Тағала қайттан бейнелеген. Біз қазіргі түріміз Нұх пайғамбардан кейінгі бұрынғы түрі болған. Енді мен көрдім оны бұрынғы адамның баласы дейді. Отыр екен, қасына барсам, мен дүйесінің маңынан келдім деп, 2 жасар бала дейді тұр ма? Мен түрігіліп тұрғанда қарасам, мен қасында бір құмырсқа не сияқтым да. Сосын ол танағын қарасам түріне, ана аузы шығып кеткен горелдер ол сондай түрі олай. Аузы шығып кеткен сондай түрі екен да. Сосын таңғалым соның кейіннен оны адам атаның 2 жасар баласы сондай болған кезде, енді өзі қандай болды онда? Осындай соған кейін Нұх бейнеленіп деген өзінің мәні бар. Енді сол тағы да қайттан біз енді тегіміз, қанымыз қайттан өзгеруге келе жатырмыз. Ал бисмиллахиррахманиррахим. Қаланың ішінде бір баспалдақ қирайды дейді. Астананың ба? Иә, осы қалада. Сынақ болады. Сосын бір тері сағаттың өзінен ертеде ғайып болған дейді. Тағы шығады дейді. Терістігін өзің жамбыл жақта бар ғой, теріс қағатын. Тағы шығады. Сосын мынандай жұмбақ сақ сұлай келді. 8-80-нен дейді. 8-80-нен жақсылық келеді дейді. Дұрыс, 8-80. Сосын соқыры шектер жолдарына дем түсті деді. Сосын тарық жұлдызда дейді, өзгеріс болады дейді. Соны білмеймін, жарыла ма, бірдемесі ұша ма. Тарыққа серт деген. Тарыққа, ол тарық деген біздің мына маңдай көзімізбенен сендердің үстеріңе әрқайсыңа Алла Тағала айтқан сендердің үстеріңе бақылаушы ғой деген. Біздің үстімізде сендердің үстеріңде қанатын жайған қомдап ұшқан құсты көрдіңдер ме? Оны Алладан басқа кім тоқтатады дейді. Әр адам төбесіндегі сол қанау бақылаушы, енді сол таразы сенің жаныңда апарып тапсыратын солған енді бір өзгерістер болады. Сосын екі өзен қосылады дейді. Біздің қазақ жерімізде сосын ол бір үлкен теңіз болады дейді. Үлкен. Ол екі өзен қосылатын сол Сырдария мен Амудария ғой. Екеуі аралмен қосылады ғой. Сосын теңіз көтеріледі, арал көтеріледі сол. Сосын мына бүкіл әлемде дейді, мына қолға
bıçak köp ıstaytın, ıstayt deyt. И содан көп өлім болат дейт. Содан көтеріліп алып кеше мына Алматыда болған, ана көтеріліп кетті де алтыда атсады ғой. Мен ол сол көрмей, ал жын деген сол ана Алла Тағала алтыда оны қол сынақ қой тағдырында тұр. Ана кіргіз жіберді, ол болды. Мен ешқандай онда ақыл ес бәріне не істегенім айт, ана барында алтыда ашу мен атсап кен. Мен осында көбейді. Енді пышақ ұстап көбейді. Ондай бар. Сосын не? Россияда да сондай болады. Құлақ қауыруы көбейді дейді. Жана туатқан нәрестелер дейді, көбі құлақтар естімейді дейді, сондай. Сөйтіп туат дейді. Құлақтар естімейді. Құлақ естімей туатындардың бар жүректер мөрленген. Оның шешесі, әкелерінің бәрі тас жүрек болғаннан кейін балаға сол беріледі. Енді аял қиынды мына қазіргі осы аққу сұңқар атылғандар көп. Алла ауылдан кезінде мөр алды, кезінде осындайға жетті. Сосын мынау осындай мына жаратылыстан осы ақындық сондай қасиетпенен жүрегі ашық тұрғандар бар. Осылардың бәріне мына енді ол сынақ келеді де, олар міне үнді Құдай алып қоятын болса, ұрпақтары сол ана не болады, сөйлей алмайды, кекеш болады, не болады. Я өзі келесі өмірге келгенде сондай болып келуі мүмкін. Осындай сынақ басталады енді. Көбейеді осындай аурулардың бәрі. Ол аурудың тек қана кілті осы аталы жолменен, енді ол да бірақ оңай емес мінекей. Сонда көп ескерту керек. Ал мына 16-сы мен 17-сі қазанда күн тұтылу болады деп түсті. Көз тигенде күн бату кезінде шүкіру. Сосын мынадай сөздер шықты. Беріс алыс, керіс қайғы, жүкті амал, қайғы көріс, жазық азық деп түсті. Таңғы зікір. Ордаға Сүйінбай ата келді, домбырасымен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Шәкіртім менің пірім Сүйінбай, сөз сөйлемен Сүйінбай деп халық алдында мойындады. Бұл сөзге тірі кезімде мақтанғаным жоқ, жер мен көкке сыймай шаттанғаным да жоқ. Бірақ аруақ болғанда ғана пір сөзінің салмағын терең түсінгендей болдым. Пір болу деген үлкен бақыт екен. Жамбылдай шәкірт қалдырдым. Оның атағы қазақ даласын аралап кетті. Қазақ даласын қойып, әлем оның өлеңдерін өз тілінде оқыды. Ұлы Отан соғысы кезінде оның өлеңдері жығылғанға демеу, жатқанға сүйеу болды. Жігеріне жігер қосты. Сол Жамбыл енді аруақ болып, қасиетті осы істерін ары қарай дамытып жатыр. Әлем тірі Жамбылды мойындап еді, аруақ Жамбылды да мойындайтын күн жақын қалды. Жамбыл екі дүниенің бақытын, екі дүниенің рахатын көрді. Адам болам десең, одан үлгі ал деп кетті Сүйінбай ата. Алған Сарқытжан Әділхан қызы. Бисмиллахиррахманиррахим. Асақан қор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Көрген көрініс. Бүгінгі таң намазда көрген көріністі қалып қойған не бар, соны айта кетейін, ұмытқаған. Мынау Каспий теңізіне балықшылар түскенде ауа райы бұзылады. Кенеттен. Я балықшылар адасады, бір аптадан кейін бе сонда. Сондай не түскен, енді абай болу керек. Бүгінгі көрген көріністі жаңағы ақшам намазында ай көрінді, ақ нұр мен айдың ортасында сары гүл, раушан гүлі сонда көріністі. Содан кейін теңіздің үстінде айдың нұры түсіп тұр. Қайықтың үстінде бір адам жаңағы екі неге бөлінді, екі адам болып тұрады. Бір адам, екі адам сонда көріністі. Содан кейін мынау Ақмола облысын нетіп жатыр. Ақмола облысында егін көп алынбай қалады. Қар далада қалады. Содан кейін элеваторларда бидай күйеді. Сондан көп бидай жоғалады. Ғалыммен байланысты элеваторларда қазаны кептіргіштердің бәрін алып тастағанын байқап жүрмін. Бұрынғы кеңес үкіметінің кезінде арнаулы қалатын тұғын. Енді оған көп дизель кетеді де сайлармен кептіретін тұғын. Сөйтіп ана элеваторды айналдырып тұратын тұғын. А қазіргі элеваторды қарасаң темірден қойып қойғанда оны тек желмен ғана кептіретіндер жоқ. Ағау болғаннан әрине ол құриды. Соның несінен көп бидай жоғалады дейді. Ол енді ол оның мүмкін емес. Қазір элеваторларды оны қайтадан үлгере алмайды оны. Сушилка деген бар, соның бәрін алып тастаған қазір. Бұрынғы нелердің бәрі істемейді, сушилкалар деген істемейді. Бидайды кептіру керек негізі белгілі бір ырғалықпен. Болмаса анау қабырғасына жабысады да үлкен бункер ғой. Оның ішінде адам түскен талай адамдар өліп қалған. Ішінде газ пайда болады.
өте қиын. Қабырғасын жабып сол түспейді сосын. Оны ешқандай немен кетіре алмайсың да. Осындай жағдай дұрыс. Ақмола облысында бір ішкі істерден нелері іске тартылады. Бір нелермен байланысы бар. Ішкі істер. Іске тартылады. Сті болады, сті болады. Бұны қазір бұл қалай бұл? Құдайды мазақ қылып отыр ғой. Бұлық байлары бар. Мына Құдайды мазақ қылған сол, кешегі ата жолын соттағанда шариғатты білмейтін тергеуші, мен бәрін сонаны қолдан жасады істі ата жолын. Бұлар жаңа қалайда сексөгез айтты, әттең сендерді 25 жылға не соттар едім, ана терроризм деп алған деп. Ел сол ішкі істердің министрлігіне отыр. Менің жаңа есеп шотын жаптырғанның өзінде де бұлар терроризм мен немен экстремизмді қаржыландырады деп. Бұлардың бәрі жауап болады ғой, жауап келіп жатыр. Енді бұлар бір-бірін айдап салады да, онан өздері масқара болады. Қостанай облысында да егіндер қарын астында қалады. Сол Қостанай Новосибирск тас жолында көлік апаты болады. Петропавловск солтүстік Қазақстан облысында мына өзге халықтар ереуілге шығады, соның сынағынан пеште жарылады. Қысқа. Содан мына Талдықорған Өскемен жолында жол апаты болады. Осындай бүгінгі күнде. Бұлардың бәрін енді қазіргі мына масондық жүйе мына халықты, қазақ халқын, мына әлем халқын мен сияқты сондай дәрежеде ұстап отыр да, біздің еуропалық сияқты. Бұлар енді осы деңгейден көтере алмайды деп. Бірақ қазақта әруақ бар екен, ертең рухани оянатын сөйтіп бар, осындай жағдай ертең бұның бәрін қолдан Тоқаев белгін масинттердің бұны қосқының бәрін қолдан ұйымдастырған екен. Қаншама асыл өліп жатқандар, қаншама осы өліп жатқандардың бәрі ел биліктің өзі осындай білімді қауымды қолдан ұйымдастырған қанық түсінетін болады. Міне сол кез ең қиын кез сол кезде болады. Қаруға болатын құрбандық пенен ата жолын, ата дәстүрін сондай рұқсат тұрғанда, мына жас балдарға ғой киім, бас киімді неген кезде ертең қаңызбайды, ертең халық ашынады. Сондықтан осы бастан қалай да халықты иманға шақырып, онан сендер ел білікті жаңағы көтеріліп төңкеремін деп, онан ештеңе пайда жоқ. Оған өзіміз де кінәліміз деп. Мына орыс еліндегі астанасы Москва мен Ленинградта халық ереуілге шығады. Анда шығындар болады арасында. Сонда көріністі. Жақсы, енді бұл жерде осы айтылғанның көп бұна сынақтарды ең мысы 30%-ға төмендетуге болады. Халықты осы құтқаруға болады. Бұл айтылып жатқандардың бәрі тек осы қазір солай бола қалады деген емес, халық бұдан да жаман болуы мүмкін. Халықтың өзіне байланысты. Халық қалай да ояну керек, халықтың сосын бұна ел билік бірінші шешім шығару керек. Қазақтың өзінің ата дәстүріне, ата жолына ешқашан да тыйым болмайды, ұстаным керек деп, біз мына хабар бүкіл барлық жүйелерден ақпарат еркін айтылу керек. Сосын бұна сол мүмкін Құдайдың хабарыменен жұмыс істейтін сондай ауылда, барлық жерде сондай өзінше бір құрылу керек. Кеңестер, ақсақалдар кеңесі болсын, мейлі ауылдық кеңесі болсын, көше кеңесі болсын құрылу керек та, осының алдын алуға болады да. Біз ең әлемдегі осыдан айналып өтетін халықпыз. Бірақ ішіндегі әлемдегі ең надан, ең топас халықта біз. Себебі өзіміздегі барымыз бағылмай отырмыз. Қабыл болсын. Ассалаумағалейкум, сәлем бердік баршаңызға. Қарамолда Баянбай ата ордасы ақшам зікірінен. Бүгін 25-ші қыркүйек. Айта беріңіз Баян Сұлубай. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін зікірге Қожа Ахмет Есеу ата келіп, ордан аластап, қаралықтан тазартты. Емшіпа бастан басқа көзге құлаққа ем түсті. Білім ілім ғылымды меңгеріп, кәсіпке нәсіп Алладан болады. Ғылымды ақылмен меңгеріп, тақуалықпен келеді. Жақсылық келеді дейді. Ақпарат соғысы да қарусыз майданда Алла жолында батырлар, аналар қолдауға келіп күш, қуат, батырлық салады. Жер анаға жалғанып, Құран батаға, Құранға жалғанып, бата
batağa jetilenip, dengelerde jetilendir деп ақпатасын салды топқа. Көрінісі мен қалғыз. Қара түнек көрдім, мына қара түнектен біраздан кейін қара түнек біраздан кейін ағарды, ағарып ақ нұр ордаға түсті. Қабыл болсын. Алла разы болсын. Рахмет. Ал бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум. Қайырлы кеш. Әлеуметтік қауым. Бүгін ақшам зікірінде енді керемет не деп айтпай қояйын, бірақ енді бір екі көрген көрініс болды. Бірінші көргенім зікір басталып оқылып жатқан кезде анандай бір үлкен құйын көрінді. Енді төбені көппен жалғасып тұрған құйынды көрдім. Енді оның биіктігінді айта алмаймын енді, бар ғой, енді жоғарыға көкке жалғасып тұрды сонда құйын. Ішінен бірақ адамның көзі сияқты көз көрдім да. Сосын одан тағы келесі несінде аятыл күрсінді, Нұрғиса аятыл күрсінді бастап оқи бастаған кезде бір бүркіт па, бүркіт тұқымдас құс па, тұмсығы сондай не да, тұяқтары сондай жаңағы жыртқыш екен көрініп тұр. Сондай жұмыртқаға басып жатыр екен да, үлкен биік таудың басына жұмыртқа басып жатыр екен. Е, бұл да бір жақсылыққа ғой деп өзім солай топшыладым. Сосын бір жерде көрсем, бір 30-40 па, 50 ма, 50 шақты түйе көрінді, бәрі былай жапырылып жайылып келе жатыр екен далада. Сосын ойладым, бұл ненің, бұл да болса жақсылықтың нышаны шығар деп. Сосын екі жетім ботаны көрдім. Адамға үйреніп отқанын көрсетті де жаңағы. Сосын содан кейін көп көбейгенін көрдім де. Сол екі жетім ботадан өсіп өніп көбейіп сонда кәдімгідей мыңға шейін ба, 2000-ға шейін көбейген енді содан тараған нені көрдім де. Олардың несін жаңағы түйелердің несін тобыр. Осы кішігірім осы бүгін көрген ақпарат. Рахмет, қауылсын. Әйтеуір халқымызбен бөлісе салайық дегеніміз ғой. Амин. Келген дүниені қолыңда ұстап тұра алмайсың. Тау соғардай болмасаң да, от жағар болсаңшы. Қажеттілікті санап жүрмісің, қайнар көзі ашылар. Жарық дүние жарығы таусылмай. Сосын бір қатар бір-екі сөз болды, оны үлгермей қалдым анық. Жайық пен Еділ арасы жырқылып бүгін жүре алмай, жарыққа бір шыға алмай, қайранда қайран ерлерім және тосылып қалды ар жағы және бар мен. Кешкі зікір. Ордаға жиренше шешен келді, қамшысымен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Алла маған байлық бермеді, есесіне ақыл оймен шешендік берді, жақсы жар бұйырды. Хандардың ақыл сұрар ақылшысы болдым. Олар маған сенім артты, өзінің аға іні бауыр қарындастарынан артық көрді. Ел ішімен сыртқы істерде шешім айтып төрелігін беріп отыратын едік. Әз Жәнібек те жігіттің төресі, азулы арыстан еді ғой, сөзге тоқтайтын, салмағын білетін. Алла маған байлықты бермей қойған жоқ, маған келгенді кедей кепшікке таратып беруші едік. Сол ниетімнен зиян шеккен жоқ, атым аңыз болып халқымның аузында қалды. Шешендік үзіліп қалып еді, халық арасында қайтадан жандануда. Аруақтардың көтерілуімен еркек кіндіктілер арасынан там тұмдап шыға бастады. Қағидаға сай болса, әйелдер де бой көрсетер. Кітап оқыңдар, шешендік сөздер әлде құнын жойған жоқ, деп кетті жиренше шешен. Алған сарқытжан әділхан.